Ақтөбеде кәсіпкерлікті дамыту қорының ғимараты құлап, бір адам қаза тапты. Опырылып түскен, жатырдың астында 5 адам қалып қойған. Үстіне тас плита құлаған 33 жастағы қызметкер ауруханада көз жұмды. Сүйегінің сау тамтығы қалмаған маманды аман алып қалуға еш мүмкіндік болмады, дейді дәрігерлер. Даму қорына тиесілі ғимарат қазір қоршауға алынған, мұнда несие берумен айналысатын 5 компания жұмыс істейді. Қызметкерлерінен баста басшыларына да ішке кіруге тыйым салынған. Себебі төбенің қалған бөлігі тағы да құлай ма деген қауіп бар. Бірер күн бұрын мұнда жөндеу жұмыстары басталыпты. Құрылысшылар төбе жабындысын қалыңдату үшін бірнеше тонна цемент пен құмды шатырға шығарған. Бірақ ауыр салмаққа шыдас бермеген шатыр құлап, қос қабаттың аралығындағы плитаны да қиратыпты. Үйінді астында қалған ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының маманы Ләззат Мырзагелдина аурухананың жан сақтау бөлімінде көз жұмды. Тас плита астында қалған оның сүйектері сынып, іш құрылысы зақымданған. Ес-түссіз жатқан ол түске таман жан тапсырды. Марқұм төбе құларда ғимаратта 4 әріптесімен бірге айдың қорытынды есебін толтыруға қалған екен. Үйінді астында қалған 4 қызметкер аман. Егер апат күндіз болғанда адам шығыны көп болар еді, дейді құтқарушылар. Жоғарғы екінші қабатқа жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде құрылыс материалдарын жоғарыға шығарған. Сол себепті шатыр соңын көтере алмай, содан құлау негізі болып есептеліп отыр. Осы жұмыстың аяғында болғанына байланысты қайта мына келушілер болмаған. Сол себепті тек қана сол қызметкерлердің болуымен болып отыр.